Ал Ресейдің не, қайда, қашан деп аталатын танымал интеллектуалдық ойынына сұрақ жіберген атыраулық студент қомақты жүлде иемденді. Мансур Мұқымов қойған қазақы жұмбақтың шешуін ойынға қатысушылардың бірде бірі таба алмаған. Нәтижесінде ұтысқа тігілген бәйге біздің жерлесімізге бұйырды. Мансур Мұқымов жоғары оқу орнында білім алып жүрген болашақ мұнайшы. Бала кезден ақыл ойға ұрылған байқаулар мен ойындарға үзбей қатысып келеді. Ал кілең біліктілер бас қосатын телесайысқа көптен бері сауалдар жіберіп жүр. Ойынды ұйымдастырушылар соның бірін кәдеге жаратқан. Ойда жоқта Мәскеуден хабар келгенде сеніңкіремеген Мансур кейін ойынды тамашалап, жұмбақты ешкім шеше алмаған сәтте ғана көз жетті. Мансур Мұқымов из казахстанского города Атырау просит вас разгадать казахскую загадку. Шапка зернышек полна, утром глянул, нет зерна. Ну, может быть, это одуванчик. А теперь, внимание, правильный ответ. Это звезды и небо. 50 тысяч рублей получит Мансур Мұқымов из города Атырау. Сол, что тут шлборн, зерн сравнда. Улар упиал. Сын былтыр қыста жердім 2012 жылда. Сол сұрақ өтті, 19 октябрьде сол сұрақ передачада болған. Мектепте жақсы оқыған Мансур университетте де үздіктердің қатарында. Спорт десе ішкен асын жерге қояды. Анасының айтуынша, олы бала кезден зерек болып өскен. Кішкентай кезінен бастап осындай айналасат, сұрақ қояды бізге көп. Өзі интернеттен қарайды, кітап оқиды өте көп. Прямой эфирден өзіміз көрдік. Өзіміз көріп, қуанып атырық баламызға әрине. Отып алғанда, жаңағы өзінің көрсеткенінде. Ойын тәртібіне сәйкес сауалға ешкім жауап бере алмаған жағдайда жүлде сұрақ иесіне беріледі. Осылайша Мансур әпсетте 250 мың теңгені иемденді. Ол қаржыға ақыл, ой парасатын жетілдіре түсетін оқу құралдарын сатып алуға жұмсамақ ниетте. Алға қойған мақсаттарының бірі қазақ елін жат жұртқа барынша таныта түсу. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазиев, Амантай Мәтенов, Атырау.